елімізде барлығы 27 мың қала бар. Осындай шағын қала тұрғындарының рухани сұраныстарын қамтамасыз ету мақсатында «Отаным бақыт мекенім» Айдармен республикалық театрлар мен концерттік ұйымдардың гастрольдік сапарлары басталды. Жоба аясында Бақытжан Байқадамов атындағы мемлекеттік хор капелласы Ақмола облысындағы Мона қалаларда болып тұрғындарға өнерлерін паш етті. Концертте Лен Кавалла, Маскани, Карл Орфтың шығармалары орындалды. Мақсат мәдениет саласындағы мемлекеттік саясатты іске асыру, ұлттық және әлемдік өнер және әдебиет туындыларын насихаттау, тұрғындардың мәдени демалысын ұйымдастыру. Соның ішінде ең бастысы тұрғындарға елбасының Қазақстан халқына арналған жолдауындағы басты бағыттарды жеткізу. Жұмыспен қамту, қол жетімді баспана, өңірлерді дамыту, шағын және орта кәсіпкерлікті өрістету, ауыл шаруашылығын дамыту сияқты салалары бар. Соның ішінде өңірлерді дамыту бағдарламасы осы маған өте қатты ой салды, қатты ұнады. Және осы өңірлерді дамыту бағдарламасының төңірегінде осы сапар ұйымдастырылып отыр.